Kadır tünü kiretin vaqtta Cibril'ge buyruğun tüsüredi deydi. İnzil ma haulayel malayka nasidra tül ağaçtın üstündegi bükül periştelerdi alda tüsündör jerge deyip. Kadır tünü osu buyruğun berledigin. Sodan bärlige tüsödi. Hina tağrubu şemsu kün bağına kün batkan vaqtta olar tüsüp koydu. Sütüp jerdin betinde fela yapqo bu qatun. Жердің бетінде бір бор, бір бос орын қалмайды, илля фихи мәләкун. Жанағы сидрадан түскен періште тұрды дөждіруші. Бір бос орын жоқ дейді. Тек қана олар жаңағы синагогаға, шіркеуге, бұтханаларға, отқа табынатын жерлерге, жаңағы байтун фихи сукрон, қай үйде бір мас адам жүрсе, сол жаққа кірмейді, қай үйде мускер, мас адам болмаса да, арақ тұрған үйге де кірмейді дейділер. Сүйтіп өздерінің Алла Тағала кірмейтін жерлер бар, қалған таза жердің бәріне келіп тұрады да, имма хуа сәжидун қараңыз. Түскен бетте сәждеге кетеді біреуі, Алла Тағала солай бұйырған. Сен сәждеге кетесің. Түскен бетте біреуі қойман, біреуі қиямға тұрады жаңыз намазда тұрғандай. Осы қиям, сәжде, рукух жасайды олар, таң атқанға дейін. Білесіздер ма не үшін жасайды соны? Сонда Алла Тағала бізге айтып отыр ғой. Ядғу лил муъминина вал муъминат. Бүкіл муъминерлер мен бүкіл мүмин әйелдерге дұға жасайды дейді. Қарас. Біздерге дұға жасап отыр да. Қарас, Алла Тағала рахымы қандай да. Осы нәрсені сыйлаған. Әркімге дұға жасап отыр. Міне Алланың бізге, Алланың беретіні бізге көп, бірақ біздің Аллаға беретініміз сондай сараңбыз, сондай жаманбыз, нашармыз, ұрысқақпыз. Көрдіңіз ба? Алланың бізге беріп отқан нәрсесін қарашы. Біз соны бар ғой. Түні бойы намаз оқып сұрасақ та соны сұрай алмайтын едік біз ондай құбылысты. Бірақ бере салды ғой соны. Осыны түсінсек те біз Алла Тағаламыздың қандай жақсылығы, қандай сарқылмайтын Раббымыз екендігінде. Сосын жаңағы хадистің соңында айтады Ибн Абу Хатим Жибрилдің ұстауынан болған әсер дейді. Құрметті бауырлар, сондықтан жаңағы дұғаларымыздың кезімізде бұл нәрсе қатты берілу керекпіз. Бұл қадір түнінің біз беретін жайы. Ана Ибн Касирге ары қарай кіретін болсаңыз, бір Аллах тағала жақсырақ біледі жалпы, бірақ сол тәпсір кітабында айтылғаннан кейін айтып отырмын. Ана көтерілгеннен кейін дейді олар. Ана аспан осы болған құбылыстар туралы сөйлейді дейді. Ана пәленшені көрдім. Пәленшенің баласы пәленше сәждеде болды ғой. Пәленшенің баласы пәленше деп қарады. Аспандағы тақырып не? Аспандағы тақырып біз болады екенбіз ғой. Көктер мен жер адамзат үшін жаралған, адамзаттың құлшылығы үшін жаралғанда Алласына. Қанас қандай мәселелер. Сөйтіп дұға жасап отыратын періштелер бар дейді әрбір адамға. Сонда жаңағы біреу былтыр жаман болып жүреді, биыл жақсы болып кетті. Яғни бес уақыт намазы тірілді. Сол кезде жаңа періште онда оған дұғамызды қосайық деп дұғаға кіріп кетеді екен. Пәленшенің баласы, пәленше Раббым кешіре көрш, пәленшенің баласын пәленшені кешіре көрш. Кімге заказ жасай аласың бұл дүниеде сізге солай дұға жасауға? Ешкім сізге өйтіп шаршақ болады. Ол періште шаршамайды да. Егер осы түні, құрметті жамағат, Алла Тағаланың міне осындай таптаза періштелерін адамзаттың қызметіне беріп қойғанда, таң атқанша осындай жағдайда болады дейді олар. Міне үшіншісі әмірі. Сәлемун хия хатта матлағил фаджр. Жалпы бұл түн дейді, бейбіт түн дейді, бұл сәлем дейді. Ешқандай жамандық қаланбайды ешкімге, тек өзі жаман болмаса. Алла Тағала ешбір адамға бұл түнде жамандық қаламайды. Есіктер ашық. Кімде кім жаңағы мен жұмағаны оқып жүрім, бүгіннен бастап бес уақыт намаз тірілтейін мен, маған сондай тағдыр керек деп сұрайтын болса қазір, шешілді ғой жағдай. Көрдің ба? Абыройы көтеріледі. Алламен байланысы дұрысталғаннан кейін Алла Тағала бүкіл өмірін дұрыстап береді енді оны. Бұл бейбіт түн. Бейбіт болады таң атқанға дейін дейді. Таң атқанша жаңа періштелер не істеп отыр қазір? Сіздің тілеуіңізді тілеп отыр. Олардың дұғасы қабыл болмайды деп айта алмаймыз. Тек мәселе тек біздің жүректегі нәрсе де. Омар радиаллаһу анху айтады ғой. Мен дейді Раббыма дұға жасаған кезде мен ешқашан уайымдамаймын дейді. Оның жауабы келмейді деп дейді. Қарас. Өйткені дұғаны жасайтын кезімнің өзінде, егер жүрегім, уайым дұрыс болса, дұғамның сөзіне дейін береді ғой дейді Алла Тағала. Қараңыз. Дұғамның сөзіне дейін береді дейді. Сосын жауабын әкеп қояды дейді былай қарай.
Енді мен ойымдайым тек қана бірақ нәрсені. Мен сол сұрап атқан кезде, мені жүрегім соны үшін қалап атыр ма, әлде құр жай сұрап атыр ма? Мен ойымдайтын нәрсе осы дейді. Егер нау жүрек оны ойымдамаса, онда жауап кетіп қалады. Түсіндіңіз ба? Алла тағала дұғаның мен жауабын қоса береді. Бірақ жүрегіміз ойымдамаса, оны өзімізді өзіміз мақұрым қалдырып қалады екеміздің.